Сыған мен сүт сатушы. Бір сүт сатушы сүт сатып, ақша жинап, Алладан қажылыққа баруды сұрайды. Алла жеткізіп, 14 алтын теңге жинап, ақшаны беліне байлап, қажылық сапарына аттанады. Теңіз жағасына келіп, қажылыққа кетіп бара жатқандардың кемесіне отырады. Кемеде маймылға қалтадан әмиян ұрлауды үйреткен сығандар да бар еді. Түнде сүт сатушы демалып жатқан кезде, сығанның маймылы қалтасынан әмиянын ұрлап алып, биік діңгекке шығып кетеді. Сүт сатушы барынан айрылғанын біліп, сығанның мойнына пышақ тақап, егер маймылың ақшамды қайтармаса, мен сені сойып жіберемін дейді. Сыған қорыққанынан, қазір алып беремін деп қалтасынан өзінің әмиянын алып маймылға көрсетеді. Ішін ашып, ішіндегі ақшаны жерге тастайды. Маймыл да егесінің істегенін қайталайды. Сүт сатушы 1 алтын теңгені алып, Құдайға шүкір дейді. Сыған әмиянның ішінен 2 теңгені шығарып, теңізге қарай лақтырады. Маймыл да 2 теңгені шығарады да, теңізге лақтырады. Осылайша 1 теңгені кемеге, 1 теңгені теңізге тастап, ақырында 7 теңге кемеге, 7 теңге теңізге кетеді. Сонда сүт сатушы: «Я Раббым, тәубе еттім, сататын сүтімнің тең жартысына су қосып сатушы едім, суы суға кетті, сүттің ақшасы жанымда қалды» депті. Атақты ғалым Шейх Сағдидің Гүлістан атты кітабында келтірілген мысал. Видео ұнаса лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.